так бжб ға дайындықтың бірінші есебі пропорцияның белгісіз мүшесін табыңдар дейді иә кеттік шығарамыз пропорцияның негізгі қасиетін пайдаланамыз иә пропорцияның шеткі мүшелерінің көбейтіндісі оның ортаңғы мүшелерінің көбейтіндісіне тең деген сонымен алдымен бірақ ә, ортаңғы мүшелерін көбейтеміз себебі бізде айнымалы ортаңғы мүшелерінде болып тұр ғой иә сонымен не болады 4x тең болады үш көбейтілген сексен төрт болады сонымен so, үшті сексен төртке көбейтсек не шығады төрт икс тең болады екі жүз елу екіге ары табу үшін екі жүз елу екіні төртке бөлеміз иә икс тең екі жүз елу екіні төртке бөлетін болсақ алпыс үш шығады иә сонымен so, икс алпыс үшке тең енді тексере саламыз Асын да төрттен үш тең сексен төрттен алпыс үш тексеру үшін не істейміз пропорцияның тағы да сол қасиетін қолданамыз үш көбейтілген сексен төрт тең болу керек төрт көбейтілген алпыс үшке мына жерден екі жүз елу екі шығады мына жерден де екі жүз елу екі шығады ал бұлар тең болады болды бұлды. бірінші есеп аяқталды сонымен екінші есеп ә, шарты былай он бес жұмысшы берілген жұмысты алты күнде бітіреді дәл осы жұмысты бес жұмысшы неше күнде бітіреді дейді енді былай қараңдаршы бұл жерде екі шама бар иә жұмысшылардың саны және уақыт жұмысшылардың саны және уақыт иә жұмысты бітіретін уақыт осы екі шама бір біріне тура пропорционал ма әлде кері пропорционал ма соны анықтауымыз керек иә енді жұмысшылар саны азайған сайын жұмысты істеуге кететін уақыт көбеймей ма иә ал жұмысшы көбейген сайын жұмысты бітіруге жұмсалатын уақыт азаймай ма сонда бұл біреу азайғанда біреу көбейіп жатса онда бұл екі шама қандай шамалар кері пропорционал шамалар ал мына жерден бізде пропорция шығу үшін не істеуіміз керек 15 бес жұмысшы алты күн так сызықша қоя берейік бес жұмысшы неше күн иә күн деймізде мына жерден пропорция шығу үшін не істеуіміз керек мына екеуінің орындарын ауыстыруымыз керек қой кері пропорционал болғандықтан шы сонымен не болады бестен он бес тең болады алтыдан X болады ары қарай не істейміз бес икс тең он бес көбейтілген алты 5 x неге тең болады 60 90-ға тең болады x табу үшін 90-ды несеміз 5-ке бөлеміз 8 x неге тең болады 18-ге тең болады сонымен жауабы мынаны жа жаза берейін жауабы 15 жұмысшы 6 күнде бітірген жұмыс бітіретін жұмысты 5 жұмысшы 5 ақ жұмысшы 18 күнде бітіреді екен 5 жұмысшы 18 күнде бітіреді екінші есеп аяқталды сонымен үшінші есеп берілген мынадай радиус 24 см болатын шеңбердің ұзындығы мен дөңгелектің ауданын табыңдар дейді сонымен нені табуымыз керек шеңбердің ұзындығын табуымыз керек және дөңгелектің ауданын табуымыз керек қой иә сонымен кеттік шешуі формула қандай формула керек с ның формуласы керек иә ол қандай екі пи тең екі көбейтілген пи көбейтілген рдің орнына жиырма төртті қоямыз сол кезде пи болады осылай қалдырсаңдар да болады түсінікті осылай қалдыра беріңдер негізі мнрге ә, пидің орнына жаңағы үш бүтін пи неге жуық пи үш бүтін жүзден он төртке жуық қой иә иә үшін пидің орнына мына санды қойып ары қарай сан, сан мәнін тапсаңдар да болады таппасаңдар да болады түсінікті мейлі сан мен кариндашпен бір тауып көрсете салайын түсінікті сендерге кішкене кеңінен түсінікті болу үшін 48 сегіз көбейтілген үш бүтін жүзден он төрт дейді енді қырық сегізді опа қырық сегізді көбейтеміз үш бүтін жүзден он төртке не шығады екен жүз елу бүтін жүзден жетпіс екі өлшем бірлігі не болады сантиметр болады жақсы алып қоямыз иә мын жерде өлшем бірліг айтпақшы қанша не болады сантиметр болады иә мейлі мына жерге жазып қоқияйық арғай екіншісі нен табымыз керек аудан табымыз керек s тен формула қандай p r квадрат енді r әр квадрат r дің орнына не қойғанымыз 24 тұғаймыз ғой p көбетілген 24 тің квадраты ал енді 24 ті 24 ке көбетсек не шығады 576 шығады екен сонда 576 p болады жағына осылай қалдыра берсендер болады немесе жаңағыдай p дің орнына мына санды қойып ә? ары қарай сан мәнін тапсаңдар болады жарайды сан мәнін көрсете салайын түсінікті болу үшін бірақ есеп бжб да осылай қалдыра берсеңдер ештеңе етпейді түсінікті сонымен бес жүз жетпіс алтыны көбейтеміз үш бүтін жүзден -ке. он кеттік бес жүз жетпіс бүтін жүзден дейді не шығады екен тең тең мың бүтін жүзден алпыс өлшем бірлігі не болады аудан болғандықтан сантиметр болмайды жай ғана квадрат сантиметр болады иә сонымен есептің жауабы біз былай шағадық деп ойлаймыз түсінікті мынаны сендерге осылай қалдыра берсеңдер болады түсінікті ғой сонымен мынаны мұна, әшейін ашып түсіндіргенім ғой сонымен мнжерде сегіз ғой есептің жауабы жауабы с шеңбердің ұзындығы тең 48 пи өлшем бірлігі сантиметр ал дөңгелектің ауданы s тең 576 пи квадрат сантиметр үшінші есеп аяқталды сонымен енді төртінші есеп төртінші есептің мен берілгенін оқиын бұлай деді. картадағы үш сантиметрге жер бетіндегі 420 километр сәйкес келеді бірінші картаның масштабын табамыз екінші жер бетіндегі 350 километрге дәл осы картада қанша сантиметр сәйкес келеді соны табамыз кеттік біріншісінен бастайық картаның масштабы дегеніміз бірінше, бірінші иә де бірінші деп қояйық бірінші шешу деп жазу керек мына ерге сонымен қараңдар формула бойынша масштабта не болады алымында картадағы тұрады бөлімінде нақты тұрады иә осы қатынас бізде картаның масштабын береді иә ал енді екеуі де бір өлшем бірлікте болу керек қой сол үшін бүйтейік ә тең емес тең емес ерте былай төрт жүз жиырма километрді біз сантиметрге айналдырайық алдымен төрт жүз жиырма километр бізде қанша метр болады үш нөль жалғаймыз иә себебі километрде мың метр бар ғой мың төрт жүз мың метр болады ал енді төрт мың метр қанша сантиметр болады әр метрде жүз сантиметр болған соң болғандықтан мынаны жүзге көбейтеміз сол тағы екі ноль жалғанады сол кезде екеу үшеу төртеу бесеу алты, алты болады сонда қырық миллион сантиметрге тең екен ғой иә төрт жүз жиырма километр енді сонымен мына формуланы қолдансақ болады картадағысын нақтысына бөлеміз яғни үш сантиметрді қырық екі миллион сантиметрге бөлеміз бірақ сантиметр деген өлшем бірліктерін тастап кетейік сонымен үш болады мына жерде қырық екі миллион болады мынау енді мына не істейміз қысқартамыз иә сонымен үш пен қырық екі иә қысқартудың оңай жолы болар. үш пен қырық екі екеуі де үшке бөлінеді ғой үшті үшке бөлесің бір болады ал қырық екіні үшке бөлсең так он төрт 14 болады артында тағы да алты бар түсінікті ма он миллион сонда 14 төрт миллионнан бір міне мынау бізде картаның масштабы бұл нені білдіреді сонда масштаб не болды Нерге жазып масштаб бір бөлінген он миллион бұл не деген сөз картадағы арақашықтық нақты ара қашықтың, қар, нақты арақашықтықтан он төрт миллион есе кіші деген сөз ал керісінше нақты арақашықтық картадағы арақашықтықтан он миллион есе артық деген сөз енді осыны пайдаланып біз екінші сұраққа жауап береміз екінші сұрақ қандай еді жер бетіндегі үш километрге нақты қанша сантиметр сәйкес келеді дейді енді мынау үш жүз елуді бұл жер бетіндегісі ғой ал нақтысы одан қанша есе кіші он төрт миллион есе кіші ал мынаны он төрт миллионға бөлу бізге қиын болады біз сол үшін мынаны біз неге айналдырамыз сантиметрге айналдырамыз иә чтобы сантиметрді мынаған бөлген сантиметр шыға салу үшін мынаерден картадағы сантиметр шыға салу үшін сонымен не істейміз километр тең болады үш жүз елу метрге иә ары қарай метр тең болады да екін өл қосылады қой, сөйгізде алтын болды, 35 миллион сантиметрге. Енді болды арақарай, сонда 35 миллион сантиметрді 14 миллионға бөлеміз қой, сөйгізде картадағы арақашықты құшығады. 35 миллион сантиметрді біздай бірек мейл, бөлеміз неге 14 миллионға. 35 миллионды 14 миллионға білсең, отыз бесті он төртке бөле салуға да болады екі бүтін оннан бес шығады екен екі бүтін оннан бес сантиметр сонда жер бетіндегі үш жүз елу километрге мына картада масштаб осындай болатын картада екі бүтін оннан бес сантиметр сәйкес келеді екен түсініктім есептің жауабы біріншісінің жауабы мынау екіншісінің жауабы мынау түсінікті сонымен төртінші есеп те аяқталды назар қойып тыңдағандарыңа рахмет сау болыңдар